форум аясында мемлекеттік сектор мен бизнес өкілдері Макинск құс фабрикасы мен аймақтың дамуына қатысты мәселелерді талқылады. Алдағы уақытта Макинск қаласының аумағында Қазақстанның солтүстік өңірін дамытуға ықпал ететін кәсіпорындар шоғырланады деп күтіледі. Құс фабрикасы ағымдағы жылды 50 мың тонна көрсеткішпен қорытындылауды жоспарлап отыр. С учетом ввода вашей фабрики. Құс фабрикасының іске қосылуымен Ақмола облысы құс еті өндірісінде бірқатар алға жылжыды. Қазірде еліміз бойынша екінші орында келеміз. Нұрсұлтан қаласының айналасында азық-түлік белдеуін қалыптастыру мақсатында еттің әрбір үшінші келісі Ақмола облысының аумағында өндіріледі. Жыл қорытындысы бойынша ет өндірісі жөнінен 15 миллиард теңгеге шығамыз деп отырмыз. Сондықтан ынтымақтастықта жұмыс істеп жатқанымызға қуаныштымын. Кәсіпорын өңірдің дамуына тың серпін берді. Инвесторлар бүгінде екінші, үшінші кезектегі жоспарды жүзеге асыруға дайын. Айтас.кз компаниясының өкілдері инфрақұрылымның жергілікті бюджет есебінен қаржыландырылатынын күтуде. Компания бүгінде жоспардағы екінші, үшінші кезекті іске асыруға дайын. Облыс үшін өндіріс көлемінің артуы маңызды екені белгілі. Себебі бұл экологиялық және әлеуметтік мәселелердің шешілуіне ықпал етеді. Алайда облыстың инфрақұрылым мәселесін қалай шешетіні де маңызды. Сондықтан компания инфрақұрылымның жергілікті бюджет есебінен қаржыландырылатыны бойынша ашықтықты қажет етеді. Форумда Макинск қаласында гофроды сөндіретін кәсіпорынның құрылысы сөз болды. Жоба құны 40 миллиард теңге. Бүгінде түрік инвесторлары осыған байланысты меморандумға қол қоюға дайын. Бибінұр Әмірханқызы, Сәния Көпжасарова, Бауыржан Смағұлов, Көкше, ақпарат.